Достық үйінде облыстық ардагерлер кеңесінің пленумы өтті. Жиында өткен жылға атқарылған жұмыстар қорытындыланып, кеңестің жаңа төрағасы сайланды. Бұл абыройлы міндет денсаулық сақтау саласының үздігі білім беру ісінің құрметті қызметкері Мақсотбергенге жүктелді. Өңірдегі ардагерлердің басын қосқан кеңеске 10 жылдан астам уақыт төрағалық еткен Мұрзағали Мұхамбетов денсаулық жағдайына байланысты қызметін тоқтатты. Жаңа төрағалыққа Мақсотбергеннің кандидатурасы ұсынылып, жиылған қауым бірауыздан қолдады. Сондай-ақ отырыста өткен жылғы жұмыс қорытындыланды. Кеңес мүшелерінің басты міндеті өскелең ұрпаққа бағыт-бағдар беру, оларды елжандылыққа тәрбиелеп, өмірлік тәжірибелермен бөлісу. Айта кетерлігі, бүгінде облыстық кеңес құрамында 75 мыңға жуық ардагер бар. 419 бастаушы ұйым белсенді жұмыс істеуде. Кеңес пленумына қатысқан облыс әкімінің бірінші орынбасары Мұхтар Манкеев ардагерлердің жұмысына жергілікті билік тарапынан тұрақты қолдау болатындығын атап өтті. Жұмысты бәріміз жақсы білеміз, қандай атқарылып жатқанын. Рұқсат болса мен өзім бір-екі ойым, енді күнделікті мына біздер жұмыс жасап жүрміз, қоғаммен болсын, бизнес өкілдерімен болсын, жастармен болсын, сонда көргеніміз, жаңа өзіңіз сөзіңізде айттыңыз, жастармен жұмысты күшейтуіміз керек деп. Оны толықтай қолдаймыз. Мына аудан әкімшіліктің өкілдеріне бәріне айтатыным, бұл жұмысқа, ардагерлермен жұмыс жасауға бізде тек қана ішкі саясат емес, бүкіл басқармалар және бүкіл аудан әкімдіктері де белсенді қатысу керек.